Бір жарым жылдың ішінде өңіріміздегі тоқтап тұрған 14 кәсіпорның тамырына қайтадан жүгірген. Нәтижесінде 200-ге жуық жұмыс орны құрылыпты. Осы жайлы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында өткен брифинг барысында айтылды. Ағымдағы жылдың 10 айында өнеркәсіптегі өсім көлемі 148,5 миллиард теңгені құраған. Теріске үшін өндірістегі маңызды салалардың бірі. Ол машина жасау болып табылады. Мұнда да ауыз толтырып айтарлық жетістіктер бар. Былғы жылы аймағымыздың кәсіпорындарының тапсырыс портфелі 35,8 миллиард теңгені құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 51,5%-ға көп. Қазіргі таңда өңірімізде тұралап қалған кәсіпорындардың жұмысын жандандыру мақсатында ауқымды іс тындырылуда. Бір жарым жылдың ішінде 14 тоқтап тұрған кәсіпорын іске қосылды. Осы ағымдағы жылда 4 кәсіпорын іске қосылды. Оның ішінде ИП Нинашвили, Казмолторг деген жаңа кәсіптер пайда болды. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 8 миллиард теңгеден астам соманың 9 жобасы іске асырылуы тиіс болатын. Бүгіндері соның 7-ші сәтті жұмыс істеп жатыр. Жыл соңына дейін тағы 2-ін ашу жоспарланған. Оның бірі өнімі Қытайға экспортталатын Тайынша ауданындағы май зауыты. Кәсіпорында 1990 айында іске қосу көзделіп отыр. Осы ретте аталмыш бағдарлама аясында жұмысын бастаған Әулие Голд Майнинг кәсіпорнының жұмысы жайлы сөз қозғап кету орында. Өйткені алтынды өндіру барысында кен орнындағы технология өзгертуге ұшыраған болатын. Өскемен қаласында кен орындарды өндіру институтында осы Әулие Голд Майнингдағы өндіру процесін ауыстыру туралы өзінің шешімін шығарып, енді инвесторлар осы кәсіпорындағы процестерді жандандыру жұмыстарын іске асырып жатыр. 2017 жылы көктем жаз айларында осы кәсіпорын қайтадан жұмысын ары қарай жалғастыратыны сенімдіміз. Айта кету керек, тәуелсіздік алған жылдардан бері облысымызға 810 миллиард теңге инвестиция алған. Ал өткен жылы бұл көрсеткіш бойынша теріскей республикада бірінші орынға тұрақтаған болатын. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.